Жеңіс Айтшанов талантты сиқыршы, иллюзионист. Көрерменін таңдандыра отырып күлдіре алатын, ғажайып өнердің ерекше бағытын меңгерген. Қанша бақыласаң да құпиясын түйсіне алмайтын қайталанбас фокустардың шебері. Әлем таныған атақты иллюзионист Дэвид Копперфилдің ғажайып шоуларын тамашалап өскен Жеңіс осы бір өнердің бағытымен бала кезінен бері айналысып келеді. Ұлы сол танымал американдық сиқыршы Джимми Браун өзім атам деп санаймын, ол кісіні сол айтады. Жеңіс, сиқыр, сиқыр емес, ғажап дейді. Ғажап сенген жерде өмір сүреді дейді. Бірақ көрерменге жаңағы сезімді жеткізу үшін, яғни таң қалдыру үшін өзім сені көрсету керек. Мысалы бір зат жоқ болып кетті ма, сол жоқ болып сену керек, сол кезде жаңағы көрермен нағыз шынайы таң қалады. Талантты жас 2015 жылы саусақтарымен тиімді тоқтаусыз 55 секунд ішінде 55 рет айналдырып Гиннестің рекордтар кітабына енген. Мұндай әдісті әлемнің ең мықты деген иллюзионистері де орындай алмайды. Ол үшін ептілік пен ұшқырлық қажет. Ал көбелекті 4 түймен жасайды. 1 минутта оны 14 рет жасап Гиннестің рекордтар кітабына 2-ші рет тіркелген. Репертуарындағы фокустарының жартысының авторы өзі. Бірақ иллюзиялық қойылымды ойлап табу оңай емес. Бұл өнердегі барлық сол идеялар, фокустар шабыт арқылы келеді. Өзім басқа ерекше жанрлар жақсы көремін. Жаңағы кеше мысалы Вячеслав Полунин деген ұлы танымал клоун, мим режиссер, сол кісінің жаңағы өнерін көріп шабыттандым. Кәдімгі ол өзінің шоуларында сценарий бойында ешқандай диалог жоқ екен, сөйлемейді, яғни тек қана іс-қимылмен, эмоциямен жеткізеді екен. Өте керемет. Жеңіс осы өнерге қызығушылық танытып жүрген балалар мен жастарға иллюзия өнерінің қыр-сырын ұғындырып, амал тәсілдерін үйрететін танымдық еңбектің авторы. Біз жаңағы фестивальдар ұйымдастырған кезде немесе бір кездесу жасаймыз, кездесуге балалар келеді, өзінің өнерін көрсетеді. Сол кезде біз таңдаймыз, мынаған бірінші орын береміз, мынаған екінші сол бағалап, бізге қабылдаймыз. Сөйтіп біздің санымыз көбейіп жатыр. Бүгінгі таңда Алматыда сиқыршылар клубы жұмыс істейді. Сиқыр өнерінде сахнада халықпен тығыз қарым-қатынас жасау өте маңызды. Сонда ғана көрерменді нандырып, ерекше әсерге бөлеуге болады. Жеңіс Айтшановтың ең басты мақсаты қазақ елінде иллюзия өнерін өркендетіп, әлемдік деңгейге көтеру. Халықаралық үлкен бір олимпиада ретінде ФИЗМ деген байқау бар. Ол жерге аккредитация өту керек, біздің ұйымымыз әлі аккредитация өткізе алмады, өткен бұл өнердің деңгейі әлі өте төмен. Менің арманым сол біздің Қазақстанның бір азаматын сол жаққа жіберіп, біздің ұйымның сиқыршының сол жаққа жіберіп, енді асыл арман ол ұту, бірақ енді реалист болу керек, біз тек қана қатыссақ та өте керемет болады. Өткен қатыссаңыз, біздің әртістерге, иллюзионистерге жол ашылады. Жеңістің негізгі мамандығы экономист, бірақ қаржыгерліктен гөрі жүрек қалауымен иллюзия өнерін таңдаған. Оның алған асулары да жетерлік. Өйткені Жеңіс Қазақстанда кенжелеп қалған саланың шеңберін бұзып шығып, әлемдік деңгейге ұмтылған алғашқы иллюзионист.